Қайырлы кеш, қымбатты көрермендер, Жетісу арнасының тікелей эфирінде жетінші студия. Студиямыздың бүгінгі қонағымен таныс болыңыздар. Бізде қонақта Алматы облыстық салауатты өмір салтын қалыптастыру орталығы директорының орынбасары Қуандықова Асима Сапарбекқызы. Қош келдіңіз студиямызға. Қымбатты көрермендер, өздеріңіз байқағандай, біз бүгін салауатты өмір салты туралы, оны қалыптастыру жолдары туралы әңгіме қозғайтын боламыз. Сауалдарыңыз, бөлісер пікірлеріңіз, ұсыныстарыңыз болса, 22 43 65 байланыс телефонына хабарласыңыздар. Біз сіздерден сауал тосамыз. Сұхбатымызды бастасақ, бүгінгі күнде орталық қандай жұмыстармен айналысуда? Жалпы енді біздің орталық туралы айтып кететін болсақ, орталығымыз 1998 жылдан бері құрылып жұмыс жасап келе жатыр. Біздің негізгі жұмысымыздың негізгі мақсаты бұл салауатты өмір салтын қалыптастыру мәдениетін жоғарылату, халық арасында сол тұрғындарды ақпараттандыру мәселесімен жұмыс жасаймыз. Және де жалпы денсаулық сақтау мәселесін қозғайтын жаңағы мәселесі аясында болатын жобалар мен механизмдерді ендіру арқылы әрбір адамның өз денсаулығына жауапкершілігін арттыру, қалыптастыру осындай шаралар аясында жұмыс жасаймыз. Сонымен бірге жаңағы ұлттық салауатты өмір салтын қалыптастыру саясатын жүзеге асыратын осы орталық біздің орталық. Енді тағы да біздің орталық туралы айтатын болсақ, біздің жаңағы облыс аумағында 16 аудан мен 3 қала аясында шеңберінде жаңағы емдеу сауықтыру мекемелерінде 3 маманнан жұмыс жасайды. Ол жаңағы педагог-валиолог, одан кейін бір дәрігер және бір орта буын медицина қызметкері жұмыс жасайды. Сонымен бірге жаңағы біздің орталықта Талғар мен Талдықорған қаласында Дос және Жалын деген жастар денсаулық орталықтары жұмыс жасайды. Мұнда жасайтын қызметкерлер жаңағы енді гинеколог, психолог, сондай тері ауруларын емдейтін дәрігерлер жұмыс жасайды. Бұлардың негізгі мақсаты жасөспірімдер мен жастар арасында. Орталықтың ішіндегі орталық болып тұр ма? Иә, орталықтың ішінде тағы да осындай кішігірім, яғни бұл біз жалпы аумақтық, иә, жаңа. Иә, аумақтық. Аумақтық болды, айтып отырмын ғой, жаңа жасөспірімдер мен жастарға арналған 10 жастан 24 жастағы аралықтағы осындай жастарға арналған орталық, арнайы орталық. Бұнда кез келген ниет білдіруші келіп, өзін жаңағы қазір көбінесе балаларына қиын кезге кризисная ситуация дейді ғой, сондай жағдайларға түскен кезде біздің мамандарға келген кезде олар өз көмектерін беріп, кеңестік көмектерін береді. Одан кейін сол орталықтарда сенім телефондары жұмыс жасайды. Осындай қызмет ақылы ма? Жоқ, барлық қызмет, соны айта, ең бастысы қызметтің бәрі тегін. Жаңағы жастар орталықтары бізде 2009 жылдан бері жұмыс жасап келе жатыр. Және де осы Жетісу телеарнасы арқылы сол ашылған кезде кең ақпарат таратылды. Содан кейін міне 12-13 жылдарда осындай арнайы бейнеролик түсіріліп, сіздердің телеарналарыңыз арқылы осындай мәліметтер берілді. Осы қазір міне пользуясь случаем дейді ғой, осы сіздерге де көп рахмет айтқымыз келеді. Біздің орталықтың атынан әрқашан да осындай біздің шараларға келіп ат салысып, осындай тұрғындар арасында осындай үгіт насихат жұмысқа сіздер де ат салысып жатсыздар. Рахмет. Енді атқарып жатқан істеріңіз өте сауапты іс деп айтуға болады. Халықты мына салауатты өмір салтын қалыптастыруға шақыру дей тұрғанмен, мына жастардың арасында мына сіздер жұмыс істеп жатқан жаңағы тәртіпке бағынбаушылық, болмаса бұл мына салауатты өмірді ұстанбаушылық жағдайлар да кездеседі. Бұл неге байланысты болады? Адамның мүмкін сана сезіміне әлде дұрыс әсер ете алмай жатырмыз ба? Әрине, енді бәрімізде мысалы осы денсаулық сақтау жүйесі болсын, білім беру жүйесі болсын, бәрі де денсаулық сақтау жүйесі адамдардың денсаулығына қараса, білім жүйесі жаңа тәрбиелейді деп айтамыз. Бірақ та ең бастысы отбасында, бәрі отбасынан басталады. Мына жаңағы Ұлыбританияның бір несі мақалы бар екен, сен дейді балаңды тәрбиелеме, өзіңді тәрбиеле, өйткені бәрібір де балаң өзіңе ұқсайды дейді. Сондықтан да міне бәрі отбасынан басталады, дұрыс қой? Әрине дұрыс. Иә, соны енді бірақ
Ол мына бір потерянное поколение деген бір 90 жылдардан кейін ауыр кездерде сонда жағдайлар болды. Енді қазірге қарасам, қазіргі жастар онда емес. Қазіргі жастар интернет, телевидениенің жаңағы ақпарат желілері. Иә, соларды көп қолданады. Мысалы, олар да өзінің сауаттылығын ашып, егер дұрыс өмір сүрем, бақытты өмір сүргім келеді, өмірім ұзақ болсын деген адам әрине тек қана өмірден жақсысын алады. Ол бәрі де мысалы тәрбиеге байланысты деп ойлаймын. На жүзден асқан шағында да әлі де сыр бермеген ақсақалдарымызды біз бүгінде телеарнамыз арқылы елге көрсетіп жатырмыз. Әлі де таңертең тұрып жаттығуларын жасап, жаңағы тамақтануды өзінің бір өлшеммен ғана тамақтанатын. Жалпы денсаулықты күтудің сыры неде? Қазақта ауру астан деген сөз бар. Тамақтануға да көп нәрсе байланысты. Әрине, әрине. Біздің жаңағы жеті қағидамыз бар, соның ішінде осы дұрыс тамақтану, дұрыс және тиімді тамақтану. Бұл осы біздің орталық мына жыл бойы әр жыл сайын жылына екі рет жаңағы сәуір және қазан айларында осындай 10 күндіктер өткізеді. Жаңа дұрыс және тиімді тамақтану бойынша. Соның біреуі мысалы сәуір айында өтетіні, бұл арнайы мысалы көбінесе мына біз мектептегі дұрыс тамақтануды ұйымдастыру жөніндегі сұрақтар аясында өткізеді. Бұл жерде біздің мамандар жаңа семинар тренингтер өткізеді. Одан кейін әртүрлі балаларға қызықты интерактивті әдістер қолданады. Бұл жаңа ойын арқылы, қазір мысалы айтып отырмын ғой, жаңа интернет, телевидение бәрі дамыған. Білем, көрем деген адам соны ашады да өз мағлұмат алып отырады. Бірақ соны өмірде дұрыс пайдалана білу керек. Сол дағдыларды біздің орталықтың мамандары үйретеді. Ал енді жаңа мектептегі дұрыс тамақтану деп айтып өттіңіз ғой. Жалпы біздің мектептердегі тамақтанумен сіздер таныссыздар ма? Және ол рациондар талап деңгейінде ме? Иә. Енді міне осы сұраққа келетін болсақ, біз былтырлары күз айында мына облыстық Нұр Отан партиясымен қосылып жаңағы тұтынушылардың құқығын қорғау департаменті дейді, солармен бірге отырып, тағы да бір мекемелер бар, бірге отырып мына қаладағы мектептерді қарап өттік. Сонда енді мектептегі, ой, қаладағы жағдай жалпы жаман емес. Жалпы жақсы. Бұл енді көбінесе қазір бұларда тендер өткізетті, жаңағы өздері арзан бағаға бәрі соған тәуекелді болып отыр. Бірақ енді тікелей салауатты өмір салтын қалыптастыру орталығы бұл мәселемен айналыспағанымен біз солармен бірге рейдтерге қатысып, соларды көріп жатырмыз. Жалпы жаман емес. Жалпы осы бастауыш сыныптың барлығына, әрине енді сауал сізге емес, бұл негізінде білім басқармасына, басқа жаңа министрлікке қойылатын сауал, бірақ көкейде болған соң айтқым келеді. Бастауыш сыныпта оқитын балалардың барлығын ыстық тамақпен қамту негізінде міндет пе? Енді сіз өз сұрағыңызға өзіңіз жауап бердіңіз. Оның шынымен де бұл сұрақты жаңағы білім басқармасына қойған дұрыс сұрақ сияқты. Жақсы. Ал тағы да қандай сіздердің тараптарыңыздан жастарды спортқа баулу, болмаса осындай салауатты өмірге шақыру тұрғысынан қандай шаралар ұйымдастырылып тұрады? Жалпы енді сол былтырғы 2014 жылдың қорытындысымен айтатын болсам, 2014 жылы бізде 70 мыңнан астам шаралар өткізді облыс көлемінде. Оған 1 миллионға жуық адам қатысты. Соның ішінде жағы 31-10 күндік, айлық, дейміз, халықаралық және дүниежүзілік күндер өткізіп жатыр. Спартакиада деген, жағы медицина қызметкерлерінің спартакиадасы деген айлық өткізіледі. Одан кейін жағы бізде денсаулық жолы деген акциямыз бар. Осы денсаулық жолына тоқталып кететін болсам, бұны неге тоқталамын? Өйткені бұл денсаулық жолы акциясында біз осында қала мен ауданның орталық жерлерінде емес, жаңағы арнайы Шалғай аудандарына шығамыз. Бұл жерде біз жаңағы медициналық топ құрамыз, яғни облыстағы ең үздік деген, ең жақсы деген мекемелердің, емдеу мекемелерінің мамандарын аламыз. Мысалы, былтыр біз эндокринолог, былтырда болсын, алдыңғы жылдары болсын эндокринолог, кардиолог, одан кейін онкологтарды, мамандарын облыс деңгейінде мамандарды ала отырып, жаңағы Шалғай аудандарға барамыз. Сол жерде осындай шараны өткізген кезде көбінесе енді кардиолог пен онкологтарға көп халық көп тұрады. Мысалы, кардиолог тіпті бізде ана түскі асқа бара үзіліске де шыға алмайтын қалатын кез болады. Болды сондай кездер. Сол кезде осындай міне былтыр біз 8 ауданға бардық. Осы облысымыздың жаңағы оңтүстік жағынан 4 ауданға және солтүстік жағынан 4 ауданға бар. Қаланың халқына енді емханалар, ауруханалар жеткілікті. Шалғай ауылдағы
халықтың денсаулығы қандай екен сонда? Енді көп сұрақтармен келді, және де, тағы да айта кететін нәрсе, жаңағы көшпелі медициналық, жаңағы передвижной медицинский комплекс, көшпелі медициналық кешендерді апарып, соларда жаңағы арнайы, жаңағы... Былтыр республика көлемінде жүрде, денсаулық пойызы басқа-басқа кешендер неше тұр? Да, ол республика көлемінде кең тараған тұр ғой, а енді бірақ денсаулық жолы бізде жыл сайын өткізіп жатыр. Мысалы, соның бір көріністерін сіз осы телеканал арқылы біз 4 рет сюжет көрсеттік, былтыр өткізілген шаралар туралы. Сондағы бір жаңа айтатын бір қызықты нәрсе, мысалы, осы бір аудан, сол Шалғай ауданға барған кезде біздің ана ақпараттық құралдар таратамыз ғой, жаңа жаднама, дит буклет, плакат, солар таратқан кезде бір апаларыңыз кеп бізден сұрап жатырды, мынау қанша тұрады дейді. Сондай бір қызық нәрселер болды. Біз апа, бұл бәрі тегін, тек қана сіздер осы мағлұматты жерге тастамай, осыны оқып, арғыра көршілеріңізге, балаларыңызға, немерелеріңізге осыны таратып түсіндірсеңіз болды. Бізге сондай бір қызық нәрсе заттар болып тұрады. Қазіргі кезде енді адамдар, жалпы адамға денсаулығы аманаттық берілген дейді. Скрининг тексеру деген үлкен науқан жүріп жатыр қазір. Адамдарды жас жасы бойынша жіктеп тексеретін. Бұл шараны жүргізуге де орталық атсалысып атын? Біздің орталық әрине атсалысады. Бұл бірінші жыл емес, 2009 жылдан бері келе жатқан жаңа тексерулер. Біздің негізгі мақсатымыз бұл халықты ақпараттандыру. Яғни бізде арнайы жаднама листовка шығарылады. Біз оларды жаңа емдеу мекемелеріне беріп, олар әрбір участка өзінің тұрғындарына тізім бойынша таратып беру керек. Содан кейін жаңа сол сияқты денсаулық жолы сияқты, денсаулық фестивалі, әртүрлі біз мысалы қала көлемінде де сол сияқты заттарды жаңа аудандарда жаңа акция деген ақпараттық кампания жүргізу уақытында осындай листовкаларды таратамыз. Және де одан басқа біз жаңағы плакаттарды подъездердің алдына ілуге тырысамыз, бірақ өкінішке орай мына енді мәдениетіміздің әлі дүрсеңдеуі, төмендеуі ме екен, соны жұлып тастайды, жыртып тастайды деген бір жаман нәрселер болып жатады. Бірақ соған қарамастан халық бұрынғыдан қазір бұрынғы жағдайға қарағанда қазір көбісі біледі, скрининг деген сөздің өзін біледі. Және де скрининг туралы тағы да айтатын болсақ, бұл жалпы елімізде денсаулық саласын дамытуға және адамның өмір жасын ұзартуға бағытталған нәрсе ғой. Ең бастысы бұның тегінділігі. Тегін болған? Да, тегін. Егер адам өз денсаулығын, жаңа басында айтып кеткенде, өз денсаулығына жауап кершілікпен қарамаса, басқа адам ол үшін нәрсе жасай алмайды. Ол бір деңіз, екінші өкіметтің тегін беріп жатқан дүниесін пайдалануға болады және керек деп ойлаймыз. Жақсы, рахмет. Бізге хабарласқан алғашқы көрерменіміз бар. Қайырлы кеш. Сұрағыңызды қойыңыз. Саламатсыз ба? Мен Райбек ауданынан хабарласып тұрдық. Жаңағы мына сіздің отырған қонағыңызға бір екі сұрақ қойсақ деп ойладым. Жаңағы мектепке де айтып отыр, мысалға оқушылардың тамағы ыстық тамағы дейді. Мысалға шыны керек, біздің мектептің мысалы ыстық тамағы дұрыс емес. Ал екіншіден көшпенділер деп отыр. Көшпенділерге көшпенді медициналық көмек деп отыр. Осы ауданға келуін келді күзгі уақытысында. Бірақ бізге көңілден шығатындай қызмет істеген жоқ. Себебі аппарат істемейді дейді. Біресе қалай десем болады, адам көп деді, біресе асығыссыз деп. Мысалға бізде мамандықтар жетіспейтін дейді. Мысалға екінші группа инвалидпін, көрінуге жағдайым келмейді. Сіз қай ауылдан хабарласып тұрсыз, жаңа аты жөніңізді айтасыз ба? Райымбек ауданынан звондап отырмын. Фамилиям Байзакова Құралай. Рахмет үлкен. Екінші сұрағым дұрыс. Екінші сұрақ жаңа көшпелі медициналық кешен бар ғой. Сол келген кезде бізде уақытымыз жоқ, аппараттарымыз сынып қалған деген сылтаулар айтады дейді. Екінші топтағы мүгедек Құралай есімді көрерменіміз. Не деп жауап беруге болады? Бұл жағдайда енді мына былтыр Райымбек ауданында болды, расында да. Енді оның бәрі уақыт тығыздығына байланысты шығар, өйткені біз мысалы ол әрбір жаңағы бәрін қамту үшін бір белгілі бір уақыты бар ғой. Сол мысалы Райымбек ауданында біз халыққа жаңағы ақпарат берген кезде мысалы сағат 10-нан 1-ге дейін болатын осындай акция болады дедік. Ал енді мүмкін сол үлгермей қалуынан байланысты шығар. Ал оқушылардың ыстық тамағына байланысты
айтып отыр, енді біздің мектебімізде тамақ дұрыс емес дейді. Ол шағымды кімге айту керек? Әрине білім басқармасына. Білім басқармасына. Әрине білім басқармасына. Енді бізде мысалы ертең дөңгелек стол болайын деп жатыр, бірақ бұл тақырып бойынша емес. Бірақ осы саладағы мамандармен кездесеміз, сол кезде де мен де айта жүрейін, осындай міне сұрақ. Көшпелі медициналық кешеннің де мәселесін көтереді деген сенімдеміз. Әрине. Мына ғаламтордағы ақпараттарға сәйкес, Қытайдың оңтүстік өңірлерінде мектептер мен балабақшаларда ең алғашқы сабақ ретінде жаңағы дене қыздыру, дене жаттығуларын ұйымдастыру секілді қолданылады екен, әдіс қолданылады. Бұл балаларды ерте бастан жаңағы салауатты өмір салтына үйретуге. Бізде солай істеуге не кедергі? Сіздер осындай бастамаларыңыз бар ма, жоқ па? Осындай бастамаға біз мысалы айтып отырмыз, жаңағы денсаулық фестивалі деген жыл сайын бізде қыркүйек айында өтеді. Оны көп тұрғындар біледі деп ойлаймын. Өйткені бұл біздің негізгі мейрамымыз десек те болады. Осы кезде біз сол акцияны сол жаттығудан бастаймыз, көпшілік жаттығудан. Мысалы мына біз алдыңғы жылдары мына стадионда тұрып барлық оқушылар, келген оқушылар сол жерде показательный выступлениеде, сол жерде барлық тренер көрсетіп тұрады үстіде трибунада, соның бәрі қайталап тұрады. Сол жалпы мына сау адам, ой, адам сау болғысы келсе, сол гимнастика деген, зарядка деген, жаттығу деген бұл керек нәрсе ғой. Біз үшін осыны бір сабақ қып па, бір сағат қып па мектептерге енгізсе қандай тамаша болар? Әрине дұрыс болар еді. Тіпті мысалы 45 минут орында отыру деген өте қиын ғой. Соның арасында бірақ енді қазір мен өзімде қызым ержетіп үлкен болып кетті, ал енді өзім мектептегі оқыған есіме түсіретін болсам, бізде жаңағы 5 минутка деген разминка болады ғой. Сондай болып жатқан шығар деп ойлаймын. Енді бірақ әрине бұл таңертеңгі ертеңгілік жаттығуға жетпейді. Жақсы. Бізге байланысқа шыққан көрермен болған еді, өкінішке орай байланыс үзіліп қалды. Дәл қазіргі кезде енді жаңағы денсаулықты сақтаудың бір жолы бұл тамақтану дедік, бұл жаңағы спортпен айналысу дедік. Ал мына қоғамның дәл қазіргі дамуындағы мына тәртіп мәселесі, халықтың заңды сақтау сақтамау, бұл тұрғыдан да сіздер мына ішкі істер органдарымен жұмыс істейтін шығарсыздар. Сондай тақырыпта мысалы жол көлік апаттары, содан кейін жарақаттанудың алдын алу деген бізде сондай айлықпен жаңағы 10 күндік өткізіледі, сәуір айында және қыркүйек айында. Сол осы жол көлік апаттарының алдын алу, алдын алу бойынша әрине бұл көбінесе мектептерде, өйткені жеткіншектер енді студенттер енді жаңағы есейген, олар тәртіпті біледі, светофордың үшеуі қашан жанатын, қашан өтетін біледі дегендей жол тәртібін біледі. Енді сол үшін біз көбінесе сол мектептерде 5-6 сол 1-ші класстан 7-ші, 8-ші, 9-ші класқа дейін осындай шаралар өткіземіз. Жаңа айтып өткендер тренингтер, содан кейін КВН, әртүрлі конкурстар, сол жаттығу жаңағы ережелерін, ереже дағдыларын қалыптастыру бойынша, дамыту бойынша соны сондай. Сіздердің негізгі аудиторияларыңыз кімдер сонда? Оқушылар, студенттер? Енді жаңа басында айтып кеткендей, бұл жаңағы ұйымдастырылған тұрғындар ғой, оқушылар мен студенттер. Олар әрқашан да бізге атсалысады. Тек қана оқушылар мен студенттер ғана емес, жалпы барлық тұрғындар. Барлық тұрғындарға біз қызмет жасаймыз. Сіздердің орталыққа өз еркімен қоңырау шалып, кеңес сұрайтын адамдар көп пе? Жалпы халықтың осы тұрғыдан сауаттылығы қандай? Бұл туралы айтып кететін болсам, жаңағы айтып өткендей жастардың денсаулық орталығында сенім телефоны бар ғой. Соған қоңыраулар түседі. Көбінесе тек қана балалар емес, олардың ата-аналарынан да түседі. Ата-аналарда ары қарай өзінің баласымен мысалы бір қиын жағдайға түскенде, сөйлеспей жүргенде, бұл неге, бұл қалай ары қарай бұнымен қарым-қатынас жасаймын деген сұрақтармен біздің мамандарға, психологтарға кейде бір сол хабарласқаннан кейін кейбіреулер келеді, баласын ертіп ары қарай көмектерін, жаңа кеңестерін алып кетеді. Жақсы. Кезекті көрерменге берейік, қайырлы кеш. Ау. Саламатсыз ба? Сауалыңызды қоя беріңіз. Саламатсыз ба? Саламатсыз ба? Мен мынау денсаулық жөнінде не істейін деп едім, пенсионермін. Анау декабрь айында Ескелді аудандық ауруханасына барып, бүткіл узидан нелерінің бәрін өтіп, порталға қойдым деген.
Содан сол портал тоса тоса, содан қайтадан барып, тағы сол портал қойымыз, тағыдан әліп тапсырып, содан ұшқанды қордын шықпайтын. Соны қалай үлгі болады. Рахмет үлкен. Бұл енді саламатты Қазақстан бағдарламасы шеңберінде жаңағы азаматтарды ауруханаға жатқызу үшін алдын ала порталға тіркеу мәселесі ғой. Бұл да бір жағынан мәселе болып шығып отыр алдымызда, не? Әрине мәселе. Бірақ өкінішке орай тағы да мен бұл сұраққа жауап бере алмаймын, өйткені бұл денсаулық сақтау басқармасы және тікелей сол жаңағы Ескелді ауданының орталық ауруханасына қойылатын сұрақ. Біз өкінішке орай жұмыс істеп жатырмыз. Асима Сапарбекқызы, енді өзіңіз психолог маман ретінде, қазіргі кезде жастардың міне енді сәл-сәл бір-екі айдан кейін үлкен науқаны басталатыны мектеп бітіруші түлектердің ұлттық бірыңғай тестілеу. Жалпы психологиялық дайындық қалай болу керек балаларда? Және соларды дайындауда сіздердің орталықтың да үлесі бар ма? Мектептермен жұмыс істеп жатырсыздар ма? Әрине, біздің орталық жаңағы сол мектептердегі медицина қызметкерлерімен және психологтармен тығыз байланыста болады. Әрқашанда жаңағы сол өздері де кейде бізді шақырып, кейде емес, көбінесе біз өзіміз өкінішке орай аз 30 адам жұмыс істейміз бүкіл облысқа. Бірақ соған қарамастан мысалы мектептер бізде жаңағы әртүрлі шаралар өткізіңдер деп бізді шақырады. Сол біздің психологтар көбінесе жаңағы психолог балаларға кеңестік көмек береді және көбінесе интерактивті ойын түрінде беріледі. Жаңағы снятие стресса, тревожности, сондай сұрақтар бойынша жұмыстар өткізеді. Ол осы ЕНТ-ға енді ұлттық бірыңғай тестілеуіне келетін болсам, өзім былтыр содан өттім. Қызым міне сол тестті өткіздік. Енді ең бастысы балаға психология үйдегі психологияға ахуалдың дұрыстығы деп ойлаймын. Одан кейін мына телевизормен ата-аналар балаларын дайындап жатқан кезде осы ұлттық бірыңғай тестілеуден өте алмасаң сен ондайсың, сен мындайсың деп те жататындар бар. Жоқ, мүлдем. Өйткені сіз сонымен ақ әлгі айтады ғой, мысль уходит в космос деп, сондықтан сіз оны алдын кеспеңіздер. Кесуге болмайды. Әрине ол дұрыс емес. Керісінше балаға сен өтесің. Өтпеген күннің өзінде басқа да көп өмірде басқа да көп заттар бар, мүмкіндіктер бар. Тек қана ЕНТ-ға байланып қойыл ол дұрыс емес. Өйткені біз жаңа баланың ойын тек қана сол ЕНТ болса болды, болмаса осымен өмір тоқталып қалды деген ол мүлде дұрыс нәрсе емес. Айтып тұрмын ғой, өмірде көп қызықты нәрселер бар. Сондықтан да балаға тек қана дұрыс жаңа бағыт беріп, отбасындағы дұрыс ахуал және де бала дер кезінде ұйықтап, дер кезінде тамағын ішіп, жаңағы сондай бір режимдерін ұстап отырса, көбірек кітап оқу керек. Көбірек кітап оқу. Балаларға көбірек кітап оқу керек. Енді дәл осы өздеріңіздің мына жұмыс барысында мына халықтың арасындағы мына қанша адам салауатты өмір салтын ұстанады, жалпы осындай мониторинг, зерттеу, тексеріс жүргізуге мүмкіндіктеріңіз бар ма сіздердің? Енді ондай мүмкіндіктер біздің орталыққа ондай орталықта жоқ, бірақ неге? Өйткені бұл қыруар ақшаны талап етеді. Бірақ үкіметтік ұйымдар осындай жаңағы мемлекеттің тапсырыстарын орындайды. Ол бізде соңғы рет 2010 жылдары болған еді. Одан кейін болған жоқ ондай мониторингтер. Жақсы. Асима Сапарбекқызы, бүгін студиямызға келіп сұхбаттасқаныңызға үлкен алғысымызды білдіреміз. Жұмыстарыңызға жеміс тілейміз. Халқымыз әрқашанда аман есен болсын. Сіздерге де құрметті көрермен, келе жатқан мына Наурыз мерекесі барша қазақстандықтардың ортақ той думаны. Наурыз достық пен еркіндіктің мерекесі. Наурыз салауатты өмір салтанаты. Сондықтан да салауатты өмір салтын қалыптастыру орталығы сіздерге денсаулық, бақыт, қуаныш, табыс тілей отырып, салауатты өмір салтын ұстануға және өз денсаулықтарына жауапкершілікпен қарауға шақырады. Бәрекелді, үлкен рахмет. Құрметті көрермендер, эфирде есендікпен жолыққанша.